Армысыздар, Хабар 24 арнасында қылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздермен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Жаға ұстатарлық жағдай. Батыс Қазақстан облысында алаяқ мүмкіндігі шектеулі ер адамды сан соқтырып кетті. Ұрлық түбі қорлық. Қызылорда қаласында дүкенді тонамақ болған қарақшы ұсталды. Әйелдерге күш қолдану тыйылар емес. Алматыда күйеуінен зәбір көрген келіншекке көмек көрсетілді. Жантүршігерлік оқиға. Ақтөбе облысында жол апаты бір жолаушының өмірін қиды. Мылқау ер адаммен әлеуметтік желіде танысқан алаяқ тұрғынды алдап 1 миллион теңгесін иемденген. Қарақшы 2004 жылы туған ер адам, бірақ ол өзін қызбын деп таныстырып, арам пиғылын іске асырыпты. Алаяқ өз кінәсін мойындап отыр. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. 2004 жылы туған азамат 1997 жылғы облыс тұрғын алдап сенімге кіру арқылы ұялы телефонын несиеге рәсімдеп алған. Келтірілген шығын көлемі 900 теңгені астам ақша қаражатын құрады. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктінің басқа да қылмысқа қатыстылығы анықталды. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 191 бабының 1 тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Бөтеннің мүлкіне көз тіккен қарақшының 3 жылға дейін бас бостандығы шектелуі мүмкін, немесе 1 ай қамауға алынады. Қылмысы ауыр болса, онда 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесіледі. Қызылорда қаласында азық-түлік дүкенінен ұрлық жасаған қарақшы ұсталды. Ол дүкеннің есігін бұзып кіріп, ұялы телефон мен темекі өнімдерін қолды қылған. Аталған іс бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Жедел іздестіру шаралары барысында ер адам ұсталып уақытша қамауға алынды. Күдікті Шымкент қаласының 31 жастағы тұрғыны болып шықты. Ол дүкен сөресінде сатылымда тұрған темекі өнімдерін жымқырып, олжасын көтерме бағамен өткізбекші болған. Аталған қылмысқа күдікті қатарында 31 жастағы Шымкент қаласының тұрғыны анықталып, уақытша ұстау уақытысына оқшауландырылды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабының 3 бөлігінің 3 тармағымен қылмыстық іс тіркеліп, тергеп-тексеру жүргізілуде. Алматылық әйел бұған дейін әлеуметтік желіде нашақор күйеуінің ұрып соғатынын, өлтіремін деп қоқаң лоққы көрсететінін айтып, араша сұраған. Тіпті жауыз еркек жүкті әйелді пәтерге қамап, суға тұншықтырған. Әйел полицияға арыз жазыпты, дегенмен шағымы дер кезінде қаралмаған. Қазір аталған іс бойынша тергеу басталды. Бостандық аудандық полиция басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 110 бабы азаптау дерегі бойынша қылмыстық істі қозғап, қазіргі таңда тергеуде. Қазіргі уақытта істің мән-жайын анықтауға және кінәлі адамды қылмыстық жауапкершілікке тартуға бағытталған жедел іздестіру және тергеу амалдары кешенді түрде жүргізіліп жатыр. Егер отбасылық зорлық-зомбылықтың құрбаны болсаңыз, алдымен полицияға хабарласқаны үшін немесе қамқор.gov.kz портал арқылы онлайн өтініш беріп көмек сұрай аласыз. Жарақат алған жағдайда шұғыл түрде 103 нөміріне қоңырау шалып жедел жәрдем шақырдыңыз. Ақтөбе облысында жол апатынан жолаушы қаза тапты. Қайғылы жағдай Ақтөбе Астрахан автожолында болған. Қазір аталған жайт бойынша тергеу басталды. Mitsubishi маркалы автокөлігінің 58 жастағы жүргізушісі Қарауылкелді ауылынан Ақтөбе қаласына қарай келе жатып, Байгайын ауданы Кенжалы ауылының жанындағы Ақтөбе Астрахан автожолында жол жиегінде тұрған DAF жүк көлігіне соқтығысқан. Жол көлік оқиғасы салдарынан Mitsubishi автокөлігінің жүргізушісі Темір ауданы орталық ауруханасына жатқызылды. Сонымен қатар 56 жастағы жолаушысы алған жарақаттарынан оқиға орнында қайтыс болды. Полиция департаменті жүргізушілерге жол қозғалысы ережесін қатаң сақтау қажеттілігін ескертеді. Жылдамдықты шектен тыс асыруға болмайды. Қарсы қозғалыс жолағына шығып кетуден сақ болыңыз. Темір тұлпар тізгіндегендердің тәртібі түзелмей, жылдамдықпен ойнаған жүргізушілердің желігі басылмай, апатқа тосқауыл қою мүмкін емес. Жол ережесін ұстану арқылы сіз тек өзіңіздің ғана емес, өзгенің де өмірін сақтап қаласыз. Көлік тізгіндегенде осыны қаперде ұстаңыз. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.